Мыздың тақырыбы арифметикалық және геометриялық прогрессиялар. Бүгінгі сабақта арифметикалық прогрессиялардың n-ші мүшесін, алғашқы n мүшелерінің қосындысын, есептеу формулаларын және сипаттамалық қасиеттерін біліп, қолдануды үйренесіз. Арифметикалық прогрессияның тағы бір қасиетін қарастырайық. Егер А1, А2, А3, тағы сол секілді АН азайтылған 2, АН азайтылған 1, АН шімшелер сандары арифметикалық прогрессияның алғашқы N мүшесі болса, бұл тізбектің ұштарынан бірдей қашықтықтарда орналасқан мүшелерінің қосындысына тең болады. Мұндағы К 1 мен N-нің арасында жатқан саны үшін, А қасыншы мүшесі қосылған АН азайтылған К қосылған бірінші мүшесіне ол тең, А бір мүшесі мен қосылған АН мүшесінің теңдігі орындалады. Бұның орындалғандығын келесі АН-ші мүшесінің формуласын пайдалану арқылы дәлелдейік. Берілген теңдіктің сол жағындағы А қасыншы мүшесі мен АН азайтылған К қосылған бірінші мүшесін ол АН-ның формуласы арқылы алмастырайық. Яғни А қасыншы мүшесінің орнында А1 қосылған, К азайтылған 1 көбейтілген Д тұр. Қосылған, келесі АН азайтылған К қосылған бірінші мүшенің орнында А1 қосылған, Н азайтылған К қосылған 1 азайтылған 1 көбейтілген Д тұр. Тең, енді ықшамдайық. Сонда екеуін қосатын болсақ, А1-ге А1-ді қостық. 2 А1 қосылған, келесі мына жерде D-ларды қосатын болсақ, нәтижесінде бізде K азайтылған 1 қосылған N азайтылған K болды. 1 мен минус 1 жойылады. Көбейтілген D тең 2 A1 қосылған. Мына жерде K мен минус K жойылады. N азайтылған 1 қалды. Көбейтілген D ол тең. Енді 2 A1-ді біз A1 қосылған A1 ретінде жазаламыз. Сонда бізде A1 қосылған. А1 қосылған N азайтылған 1 көбейтілген D болды. Соңғы 3 мүшелікті біз жинақтайтын болсақ, мына жерде ол бізде АН-ді береді екен. Нәтижесінде бізде А1 қосылған АН шықты. Міне, теңдіктің басындағы мен соңғысын теңестірдік. Демек, берілген қасиет дәлелденді. Арифметикалық прогрессияның алғашқы N мүшесінің қосындысын анықтайық. Бізге мысал ретінде балалар бірден 100-ге дейінгі сандарды қосу керек болсын. Ол үшін біз бірден 100-ге дейінгі сандарды қосып отырмай, арифметикалық прогрессияның алғашқы N мүшесінің қосындысын есептеу формуласын қолдану ыңғайлы. Сол үшін есептеу жүргізейік. Алдыменен ол алғашқы N мүшесінің қосындысына белгілеу енгізейік, SN деп. Енді SN-ді ол келесі түрде жазып алайық. Демек, SN тең, ол А1 қосылған, А2 қосылған, А3 тағы сол сияқты қосылған, АН-1 қосу АН ретінде жазуға болады. Яғни, тізбекті басынан соңына дейін. Енді, немесе біз SN-ді соңынан басына қарай қосалады екенбіз. Осы екі бізде теңдікті енді мүшелеп қосатын болсақ, келесіні аламыз. 2SN тең, А1 қосылған, АН қосылған, А2 қосылған АН-1 қосылған, тағы сол секілді есептеу жүргізсек, соңындағы АН мүшесі мен А1 мүшесін қостық. Міне бізде белгісіздердің саны жеткілікті. Біз ол үшін келесі жаңағы өткен теңдік бойынша формуламен алмастыратын болсақ, келесі теңдікті алады екенбіз. Сонда 2SN тең, А1 қосылған АН, қосылған, А1 қосылған, АН қосылған, тағы сол сияқты А1 қосылған, АН алдық. Бұның барлығы N рет қайталанып тұр. Сондықтан оны N көбейтілген, АН қосылған, АН деп жазуымызға болады. Осы жерден енді 2SN тең, N көбейтілген, А1 қосылған, АН-нан SN-ді табамыз. Нәтижесінде бізде ол А1 қосылған АН бөлінген 2 көбейтілген Н-ға тең. Сонда осы шыққан соңғы формула бізде арифметикалық прогрессияның алғашқы N мүшесінің қосындысының формуласын береді екен. Арифметикалық прогрессияның алғашқы N мүшесінің қосындысын табу формуласы келесідей анықтадық. Немесе біз АН-ші мүшесінің формуласын
пайдалану арқылы келесі формуланы тағы да шығарады екеміз. Яғни Sn тең 2A1 қосылған N азайтылған 1 көбейтілген D бөлінген 2 көбейтілген N. Яғни алғашқы N мүшесін табу формуласы екеуінде пайдалансақ болады екен. Мысал жүргізейік. Ішке еселік барлық 2 таңбалы сандардың қосындысын табу керек. Яғни бірінші ішке еселік санымыз ол бізде 12. Ал соңғы еселік ол 99-ға тең айын. Енді бізде D белгілі ол үшке тең. Яғни тұрақты үш деген сан қосылып тұр екен. Бізге SN-ді табу керек. SN-ді табу үшін балалар бізге N белгісіз. Яғни 2 таңбалы үшке еселік қанша сан бар екені белгісіз. Біз ол үшін алдыменен қанша сан бар екенін анықтайық. Демек, айынның формуласын пайдалану арқылы келесі теңдеуді аламыз. 12 қосылған, n азайтылған 1 көбейтілген 3 тең 99-ға. 12 қосылған, 3n азайтылған 3 тең 99-ға. 3n қосылған 9 тең 99. 3n тең 90, n тең 30-ға. Яғни, бізге үшке еселік 2 таңбалы 12-ден 99-ға дейін 30 сан бар екен. Енді осы 30 санның қосындысын есептеу керек. Ол үшін біз алғашқы n мүшесінің қосындысын пайдаланамыз. Сонда S 30 тең 12 қосылған 99 бөлінген 2 көбейтілген 30 тең 111 көбейтілген 15 тең 1665. Сонда жауабы 1665 шығады. Енді балалар бірге отырып бірнеше тапсырма орындайық. Арифметикалық прогрессияның алғашқы 10 мүшесінің қосындысын табыңыз. Тізбек берілген, минус 23, минус 20 тағы сол сияқты жалғасады. Есептің шарты бойынша, бірінші мүше минус 23-ке тең, екінші мүше минус 20-ға тең, бізге S10-ды табу керек. Демек, SN-нің формуласын пайдалану арқылы шығарады екеміз. Ол үшін бізге құрамында қарасақ, бірінші мүшеменен айырым керек. Демек, бірінші айырымды есептейік. Сонда D тең, минус 20, азайтылған минус 23, тең 3-ке. Демек, тізбекте 3 деген тұрақты сан қосылып тұр. Енді SN-ді орна алып барып қойсақ, S10 тең, 2 көбейтілген бірінші мүше минус 23, қосылған N10-ға тең, 10 азайтылған 1 көбейтілген айырым 3-ке тең, бөлінген 2 көбейтілген N10-ға тең. Тең нәтижесінде бізде алымында минус 46 қосылған 27 шықты, бөлімде 2 көбейтілген 10. Тең минус 46-ға 27-ні қосып 2-ке бөлгенде, мына жерде алымында 19 шықты, мына жерде 2 мен 10 қысқарып 5 шықты. Тең минус 95 шықты. Сонда алғашқы 10 мүшенің қосындысы минус 95 болады екен. Келесі тапсырма. Айын арифметикалық прогрессиясының алғашқы 15 мүшесінің қосындысын табыңыз. 5-ші мүше 27-ге тең, ал 27-ші мүше 60-ға тең. Бізде қарап отырсақ, бірінші мүшеде жоқ, айырымда жоқ. Кез келген мүшелері берілген, осы арқылы бізде прогрессияның 15 мүшесінің қосындысын есептеу керек. Ол үшін бізге келесі формулаларды пайдаланамыз. Есептің шарты бойынша оны біз жүйеге алайық. А 27-ші мүшесі 60-қа, 5-ші мүшесі 27-ге. Енді теңдіктің сол жағындағы А 27-ші мүше мен А 5-ші мүшені IN-нің формуласын пайдалану арқылы келесідей жазайық. Яғни А 27 деген ол А1 қосылған 26D тең 60 тұрады. Келесі А 5-ші мүшесінің орнында А1 қосылған 4D тең 27. Біз мына жерде енді екі белгісізі бар жүйеге алып келдік. Енді жүйені ары қарай шешу үшін біз азайтайық бірінші жүйе, яғни бірінші қатардағы теңдеуден екінші қатардағы теңдеуді азайтайық. Нәтижесінде бізде А1-ден А1-ді азайтсақ қысқарады, 26D-дан 4D-ні азайтсақ 22D болды, тең 60-дан 27-ні азайтамыз 33.
Осы жерде дыны есептеу үшін 33-ті 22-ге бөлдік. Сонда алымында 3 бөлімінде 2 шықты. Оның бөліндісі ол 1,5. Яғни айырым 1,5-ге тең. Енді бірінші мүшені табайық. Ол үшін берілген жүйенің кез келген қатарға алып барып дының мәнін қойып шығарады екенбіз. А1 тең 27 азайтылған 4 көбейтілген 1,5 тең 21-ге. Келесі біз бірінші мүшені есептеп алдық, айырымды есептеп алдық. Енді арғырай біз S15-ті есептейік. Сонда S15 тең 2 көбейтілген 21 қосылған 15 азайтылған 1 көбейтілген 1,5 бөлінген 2 көбейтілген 15. Тең алымында сонда 42 қосылған 21 болды, бөлімінде 2 көбейтілген 15. Барлығын біз қосып көбейтіп бөлетін болсақ, нәтижесінде 472,5 шықты. Сонда S15 472,5-ге тең екен. Келесі тапсырма. Жалпы мүшесінің формуласымен берілген тізбектің арифметикалық прогрессия болатынын көрсетіп, S10-ды табыңыз. AN тең 5N қосылған 3. Яғни бізде аналитикалық түрде беріліп тұр прогрессия, оның алдымен арифметикалық прогрессия болатындығын тексереміз. Ол үшін біз келесіні есептейміз. AN тең 5N қосылған 3 есептің шарты бойынша, осы жерден біз келесі мүшесін есептейік. Сонда AN қосылған 1 тең ол 5 көбейтілген, N-нің орнында N қосылған 1 даламыз. Қосылған 3 тең 5N қосылған 5 қосылған 3 тең 5N қосылған 8. Міне, AN-ші мүшесін пайдалану арқылы біз AN қосылған бірінші мүшесін таптық. Енді біз айырымды есептейік. Сонда D тең 5N қосылған 8 азайтылған 5N қосылған 3 тең болады 5-ге. Айырым 5-ге тең. Енді бірінші мүшені есептейік. Ол A1 тең 5 көбейтілген 1 қосылған 3 тең 8-ге. Міне, бірінші мүшесімен айырымды таптық. Енді S10-ды есептейік. Сонда S10 тең 2 көбейтілген 8 қосылған 9 көбейтілген 5 бөлінген 2 көбейтілген 10. Ол тең 16 қосылған 45 бөлінген 2 көбейтілген 10 тең 61 көбейтілген 5. Нәтижесінде 305. Яғни берілген жалпы мүшесімен берілген арифметикалық прогрессияның алғашқы 10 мүшесінің қосындысы 305-ге тең екен. Келесі тапсырма. 100-ге дейінгі барлық натурал сандардың қосындысын табыңыз. Мұнда 100-ді қоса есептегенде дейді. Яғни берілген тізбекті келесідей жазып көрсетейік. Яғни бірден 100-ге дейінгі сандарды қосу керек. Оны қосу үшін бізде тағы да прогрессияның формулаларын пайдалану арқылы шығарады екенбіз. Ол үшін келесі формулаларды пайдаланамыз. Есептің шарты бойынша бірінші мүше 1-ге тең, екінші мүше 2-ге тең, AN-ші мүшесі 100-ге тең, бізге SN-ді табу керек. Алдыменен D-ны есептейік. D әрине бізде 1-ге тең, екінші мүшеден бірінші мүшені азайтқанда. Енді AN-ші мүшесінің формуласын пайдаланып, біз N-ді табамыз. Яғни біз 1-ден 100-ге дейінгі неше сан бар екенін шығарады екенбіз. 1 қосылған, N азайтылған 1 көбейтілген 1 тең 100-ге. N азайтылған 1 тең 99, N тең 100-ге. Яғни 1-ден 100-ге дейін 100 сан бар екен. Онда біз S100-ді есептейміз. Ол тең 2 көбейтілген 1 қосылған 99 көбейтілген 1 бөлінген 2 көбейтілген 100. Тең 2 қосылған 99 бөлінген 2 көбейтілген 100. Тең 101 көбейтілген 50. Нәтижесі 5050. Яғни 1-ден 100-ге дейінгі сандардың қосындысы 5050-ге тең. Яғни, балалар, сіздер енді алдағы уақытта бұндай есептеулерді жүргізе аласыздар. Бүгінгі сабақта арифметикалық прогрессияның N-ші мүшесінің формуласын, алғашқы N мүшесінің қосындысын табатын формулаларды біліп, оларды есептеу.